бүгінгі таңда жол картасының жобасы 89 тоғыз ә, тармақтан тұрады бес бағыт бар бірінші бағыт еңбек етіп жүрген жастарды баспанамен қамтамасыз ету нұр сұлтан алматы мен шымкент қалаларында жыл сайын жас мамандарға арналған мыңға жуық ә, арендалық тұрғын үй тұрғызу жоспарда бар ол баспаналар кәсіпорындарда ауыл шаруашылығы мен бюджеттік мекемелерде ғылым саласында жұмыс істейтін жас мамандарға ә, ісін енді бастаған кәсіпкерлерге арналып салынған салынады тағы бір ерекше атап өтетін бағыт ә, отбасындағы бала саны мүмкіндігі шектеулі арнайы күтімді қажет ететін бала тәрбиелеп отырғандар толық емес отбасылар және тағы басқа факторлар да ескерілетін болады